Қалдыбай таң алдындағы тәтті ұйқы құшағында еді. Түс көріп жатыр екен. Түсіне анасы кіріпті. Қайтыс болғанына жылдың жүзі болған. Сағынғаннан шығар. Анасы тірі екен, соған қуанып кетті. Өлгені бекер екен ғой, анасының өлуі мүмкін емес. Анасы жап-жас көрікті. Өлсе кәрілер өлсін. Анасы келе ғой құлыным деп, қолын созып құшағына шақырады. Ол ұмтыла берді. Бірақ анасы жеткізбей қойды. Қанша талпынса да бірте-бірте елеске айналып, ақ сағымға сіңіп жоқ болып кетті. Ол апа деп еңіреп жылап жіберді. Осы жерде түсі үзіліп кеткен екен. Біреу жарықты жарқ еткізіп жақты да үстіндегі көрпесін жұлып алды. Ол ұйқысын бірден аша алмай, қолымен көзін көлегейлей берді. Әлі де болса жаңағы түс әсерінен айырыла алмай, ұйқысыраған күйі қолымен көрпені іздеп қармана берді. Аға, сәл жата тұрайыншы, әлі ерте ғой деді Қалдыбай жалыныш үнмен. Өй, сенің жата тұрайының не? Ерте бармасаң базарда бос орын қалмайды. Тұр, сөзді көбейтпе деді туысқан ағасы қатуланып. Базарға бармайды екенсің, дәл қазір үйден қуып шығамын. Тентіріп қайда барар екенсің? О несі? Мен мұны ауылдан не үшін ертіп келдім? Баяғыда аштан қатар едің, мен болмағанда. Қарның тойып көзіңнің еті өсейін деген екен. Тұр деген соң тұр деп нұқып жіберді. Қалдыбайдың көзінен жас сорғалап қоя берді. Тастай суық суға бетін шайып алды да бүрсеңдеп базарға қарай аяңдай жөнелді. Іштей Нұрлан ағасына ызаланып келеді. Ағасы болғанда екі туып бір қалған емес, алыс ағайыны. Ақшаға дүниеге құныққан біреу. Қаланың әр жерінен сауда нүктелерін ашып, сатушылар қойып, оны-мұны сарттырады. Дым жоқ дегеннің өзінде азаннан кешке дейін аузын қу шөппен сүртеді де отырады. Қашан көрсең сол. Осында келгелі үйде машина да алыпты. Осы сауданың арқасында. Сонда да тәубе шүкір дегенді білмейді. Таңғы таза ауа Қалдыбайдың ұйқысын ашып, бойын сергітіп жіберді. Енді байқады, таң сызат беріп келе жатыр екен. Алдында өзі сияқты біреулер қараңдап кетіп барады. Олардың да көздегені базардан ертерек барып орын алу. Базар Алматының жоғарырақ жағындағы әсем Алатаудың бауырына жақында орналасқан. Содан ба таңертеңгілікке кәдімгідей салқын болады, жаурап та кетесің. Базарға жете бергенде найза шыңдардың әр жағынан күннің де төбесі көрінеді. Аспан ашық кезде таудың көркіне қанша қарасаң да көзің тоймайды. Тауды қиялай өскен көк бұйра шырша, әр жерде ақ мамықтай үлпілдеген шөкімдей ақша бұлттар күнде көріп жүрсең де қайран қалдырады. Қалдыбай осындайда әттең суретші болсам ғой деп армандайды. Өзінің әжептәуір сурет салатыны да бар. Суретші болу үшін оқу керек. Ал Қалдыбай мектепті де бітірмеді. Биыл 8-ші класқа бару керек еді, бірақ бара алмады. Ауылы оңтүстікте, сонау Шәуілдірде. Әке-шеше дегенде анасы марқұм осыдан 1 жыл бұрын көз жұмған. Көп ауырған да жоқ. Өлетінін білмеппін. Өледі-ау деген ой тіпті кәперіне де кірмеген. Өлерінің алдында далада ойнап жүрген жерінен шақырып алды да, құлыным аман бол, мен бір алыс сапарға кететін шығармын ұзақ уақытқа. Кешіксем жылама деп анасы құшағына алып маңдайына сүйді де көз жасын төгіп қоя берді. Ол, ой апа, сізге не болған? Мен қазір үлкенмін. Қанша кешіксеңіз де күтемін. Алаңсыз барып келіңіз, әйтеуір бір келесіз ғой деп. Еркеле ойынға алданып далаға шығып кеткен. Шешесінің өлгенін кешке бірақ білді. Ойыннан келсе үйдің іші толған кісі. Далада біреулер от жағып жатыр. Ойбай, баласы келе жатыр, баласы. Қорқып қалмасын, апаң ауырып жатыр деп алдай салыңдар десті біреулер. Мұны көре салып. Бала да болса анасына бірдеңе болған жүрегі сезеді. Ағыл-тегіл аққан көз жасына ие бола алмады. Апасының таңертеңгі сөздерінің мәнісін енді түсінгендей болды. Өлерін сезіп қоштасқан екен ғой. Байғұс балай, бала болса да есті неме ғой, бәрібір біліп тұр деп біреулер аяп мүсіркеп жатыр. Ал әкесінің барынан жоғы. Ес білгелі әкесінің арақ ішпей жүргенін көрмеді десе де болады. Әке болып бауырына тартып, емеурін танытқанын да білген емес. Ертелі кеш есіл дерті арықта. Үйіне айында жылында келсе келеді, келмесе келмейді тіпті. Анасының өлімі үстінде ол тағы да мас болды. Өз-өзіне сөйлеп, міңгірлеп бірдеңелерді айтып отырды. Қуарақ мұның түбіне жетті ғой, тым болмаса бүгін ішпесе де болар еді ғой.
Ішкен адам ұятты да білуші ме еді деп жұрт әкесін жазғырып жатты. Ертеңінде ауыл адамдары анасын жерлеуге алып кетті. Қалдыбай анасының өлгеніне тіпті сенбеді. Бір жаққа жолаушылап кеткендей, әлі қайтып оралатындай болады да тұрады. Анасы қайтқалы елегізіп көпке дейін ұйықтай алмайтын күйге жетті. Тысыр еткен дыбысқа құлақ тұрып, есікке көз тігеді. Тірі кезінде түннің әлден уағына дейін оны мұны шаруасын істеп тыным таппайтын. Қазірде анасы ауыз үйде жүргендей көрінеді. Ал әкесі болса ішкенін үдете түсті. Қолдағы бір-екі тұяқты да сатып жіберді. Анасы барда бата алмаушы еді. Мұны баласының әй-шайға қараған жоқ. Ол ақша біткен соң қарызға алып ше бастады. Шетіні қолдан жасалған самапал арақ. Түн ортасында дірдектетіп бір ана үйге, бір мына үйге жүгіртеді Қалдыбайды. Сатушылар алғашында бере беретін, кейіннен ешкім бермейтін болды. Кім тегінен тегін бере берсін? Қалдыбай ондайда жалынып жалбарынып, әкелмесем көкем мені өлтіреді ғой деп жылап жіберетін. Аналар әкесін емес, мұны аяп амалсыз беретін. Үйлерінде ішерге ас, киерге киім болмаған соң, ол бір ана туғысының, бір мына туғысының үйіне жүретін болды. Обал не керек? Қай үйге барса да бір табақ көжемен, бірақ біреулерге жалтаңдағаннан гөрі өз үйінде жүргенге не жетсін? Қалдыбай жатса да тұрса да тезірек есеюді ойлады. Мектепке барып сабақ оқығаны үлкен алданыш еді. Одан да айырылды. Әуелі қыс бойы от жағылмай сабақ тоқтады. Келер оқу жылына жетпей, мектеп те өз жайына қалды. Шамасы жеткендер орталықтағы мектепке кетті. Бұл қайда барады? Алғашында көшеде селтеңдеп жүруге ұялушы еді. Өйткені өзі қатарластардың бәрі оқуда орталықта. Қарап жүрмейді, біреудің малын қайырысады, біреудің шөбін жинасады, жалпы жұмыстан қорықпайды. Қайта біреуге қолғабыс жасап, рахметін алса, төбесі көкке жеткендей болады. Бара-бара ауылдың да күйі кетті. Сатылып малы да бітті. Үйлерін сатқандар сатып, сатпағандар тастап кетті. 40-30 үйлі ауылдан 5-6 шаңырақ қана қалды. Шалдар жағы жау шаппай-ақ елдің тоз-тозы шықты ғой, арты не болар екен деп қынжылатын болған. Осындай күндердің бірінде ауылға осы Нұржан келе қалған. Астында жалт-жұлт еткен, «Өй Қалдыбай, зіңгіттей жігіт болыпсың ғой, Алматыға алып кетейін барасың ба?» деді бірде Нұржан. «Ауылда мектепте жоқ екен, сонда барып оқисың». Қалдыбай өз құлағына өзі сенбеді. Толқып кетті де, «Иә, барам» деді. Үлкендер жағы, «Сөйтсең сөйте ғой шырағым, сауабына қаларсың, тірі жетім ғой, анасы байғұс қайтып кетті. Ал әкесі ауыз қалмаса да болады, ол бір жүрген бейшара маскүнем. Жер басып жүргені болмаса хайуанда бір, о да бір ғой» десті. Қалдыбайдың көзінен ыстық жас ыршып қоя берді. Оны көйлегінің жеңімен сүртті. Нұржан кәмірсәнд екен. Алматыға жеткенше ананы да мынаны да берді. Өмірінде жемеген шоколадты жеп, неше түрлі сусындар ішті. Тойдым, қандым дегенге мұршасын келтірмейді. Қалдыбайдың тіпті есі шығып кетті. Нұржанға дән риза болды. Жеткен соң өйтемін бүйтемін деп уәдені үйіп төкті. Содан Алматыға жеткен соң Нұржан күрт айнысын. «Бала оқуды не істейсің? Қазір оқудан пайда жоқ. Қайта оқымағандар озып жатыр. Күректей дипломы барлардың өзі жұмыссыз жүр. Өмірдегі ең басты нәрсе ақша. Ақшаға бәрін сатып алуға болады. Есің болса ақша тап. Короче, саған базардан орын әперем. Зат жеткізіп тұрамын. Сен сауда жасайсың. 2-3 күнде үйреніп кетесің. Саудаға көп ауылдың керегі жоқ. Пәтер жалдамайсың, үйде тұрасың. Тамағың, киімің менің мойнымда. Көнсең көндің, көнбесең өзің біл деп кесіп айтты. Қалдыбай не десін, амалсыз көнді. Онсыз да басар жер, барар тауы жоқ. Содан таңертең елең алаңнан кешкі қас қарайғанша базарда сауда жасайды. Кейде көздері қарауытып, басы айналып кетеді. Бал емес пе? Шаршағанда дем алып, өзі қатарлас балалармен ойнағысы келеді. Кешкісін ас ішуге де шамасы жетпей, төсекке құлай кетеді. Үстіндегі киімін шешуге де шамасы келместен. Бар түсінгені Нұржанның өзін бала деп айдайтын түрі көрінбейді. Саудасы жүріп, ақшасы көбейген сайын құныға түседі. Өзінде қанағатта жоқ екен. Қалдыбай кейінгі кездері қалжырап шаршап кетті. Құр сүлдері ғана қалды. Ауылға қайтайын десе, онда мұны кім күтеді?
Қолынан келетініне ешкімге білдіртпей көз жасын сығып алады да таңертең базарға кетеді. Қалдыбай базарда алыста қалған ауылын, қайтыс болған анасын ойлап мұңайып отырады. Ондайда өне бойы шымырлап, тамағына бірдеңе кептелгендей, тынысы тарылып, жылап жіберуге шақ қалады. Мезгіл күз, құс қайта бастаған кез еді. Кенет алыстан тыраулаған тырналар үні құлағына жетті. Көкірегін белгісіз бір қуаныш кернеп кетті. Көк жүзіндегі тырналар тізбегін көре сала, қараңдар, тырналар ұшып келеді, тырналар деп орнынан атып тұрды. Ең бір жақын адамын, ең бір қымбат туысын көргендей, мәз-мейрам екі езу екі құлағында. Әй, мына балаға не болды? Есі ауған кісідей, өмірінде тырна көрмеп пе еді, деді көрші тұрған кісі. Сонау бір биіктегі тырналар көші соншалықты ыстық көрініп, бала жүрегіне сағыныш сазын ұялатты. Тырналар біздің ауылдың да төбесінен ұшып өткен болар деп ойлады. Ондайда ауыл адамдары бар жұмыстарын тастай салып, көздерін көк жүзіне тігіп, тырналар көшін қимай шығарып салушы еді. Қалдыбай тырналар көшін ақ басты Алатаудың басына қонақтаған ақша бұлттардан әрі асып кеткенше көктен көзін алмастан тұра берді. Айнала төңірегі, базардағы адамдар бәрі есінен тарс шығып кеткендей. Тырналар көзден ғайып болғанда бір қымбатынан, асылынан айырылғандай күй кешті. Жылағысы да келіп кетті. Тек біреу иығынан түрткенде ғана барып есін жиғандай болды. Балақай, мұнда не бітіріп жүрсің? Неге мектепке бармайсың, деді. Қарсы алдында тұрған полиция формасын киген әдемі келіншек. Кәмелетке толмағандармен жұмыс жөніндегі инспектор екен. Документің бар ма? Аты жөнің кім? Документім ауылда қалған. Сені мұнда кім жұмысқа алып қойған? Бұл заңға қайшы нәрсе. Мектеп жасындасың. Оқуға баруға тиіссің. Контейнеріңді тез жап та, кілтіңді көршіңе тастап кет, деді бұйырып. Тастағаны несі, хозяйным өлтіреді ғой, деді Қалдыбай жыламсырап. Хозяйныңмен әңгіме басқа жерде басқаша болар деп, инспектор келіншек оны әй-шайға қарамай машинаға отырғызып арнайы орынға алып келді. Аты жөнін, мектепте тұратын мекен жайын барлығын жазып алды. Дәрігер тексерген соң шаштараз шашын алды. Асханаға апарып ыстық тамақ ішкізді. Содан әппақ төсек салынған бөлмеге орналастырды. Қалдыбай түнде ұйықтап жатып түс көрді. Базарда отыр екен. Көзіне көк жүзіндегі тырналар көші шалынды. Бір сәт сол көштің ішінен бір тырна бөлініп ұшып шықты да Қалдыбайға тым жақын келіп ақ жаулықты әйелге айнала кетті. Құдды анасынан аумайды. Я, тура анасы. Бақыттан басы айналып, көзі жұмылып кетті. Бірақ бұл ұзаққа бармады. Көзін ашып қалып еді, анасы қайтадан тырнаға айналып, таудан асып бара жатқан тырналар көшіне ілесе берді де, ақ мамықтай ақша бұлтқа сіңіп, бірте-бірте көзден ғайып болды.